Ағымдағы жылдың көктемінде Алғабас ауылында мұнай өңдеу зауытының құрылысы басталады. Ал Пасёпный елді мекенінде заман талаптарына сай спорт кешені салынады. Биыл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында меценаттардың көмегімен 22 жоба іске аспақ. Бұл туралы Теректі ауданының әкімі Кәрім Жақыповтың халық алдындағы есептік кездесуінде белгілі болды. Өткен жылы кәсіпкерлер 17 миллиард теңгенің жұмысын атқарып қызмет көрсеткен, ал өнеркәсіп өнімінің көлемі 1 миллиард 500 миллион теңгеге жуық. Аудан әкімі халық алдындағы есептік баяндамасын түйіні тарқаған түйткілдерден бастады. Мәселен, Федоровкадағы тәуелсіздік деп аталатын көшенің 3 шақырым жолы күрделі жөндеуден өткізілді. Үй кезегінде тұрғандарға тезірек баспана беру ұдайы назарда. В районе в прошлом году было начато строительство 16 арендных домов в селе Федоровка. Былтыр Федоровка ауылында 16 баспананың құрылысы басталды. Бұл жұмыстар биыл да жалғасады. Сондай аудан орталығымен Ақжайық елді мекенінде 3 қабатты көп пәтерлі үй салу жоспарда. Сары өмірдегі сауықтыру лагерінің құрылысы кестеге сай жүргізілуде. Чапаев орта мектебін күрделі жөндеуден өткізу, Жаңа өмір ауылына мәдениет үйін салу үшін жобалық сметалық құжаттамалар дайындалды. Жалпы былтыр 72 мың гектар егіс алқабынан 75 мың тонны дәнді, 14 мың тонны майлы дақылдар, 11 460 тонны картоп, көкөніс және бақша өнімдері жиналды. Биыл жерден ырыздық терген шаруалар 120 мың гектар алқапқа тұқым себуді жоспарлап отыр. Өзге салаларға тоқталсақ, үстіміздегі жылы Орал-Орынбор күре жолынан Алғабас ауылына дейінгі 19 шақырым жол қолданысқа берілмек. Ақжайық, Подсёпное, Федоровкадағы ауылішілік жолдар да жөнделеді. Өткен жылы Ақжайық, Ақсуат, Аңқаты, Новопавловка және Сарыөмір ауылдарына су құбыры тартылды. Биылдан бастап Жаңа өмір мен Ұзынкөл ауылдарының тұрғындары да тіршілік нәрінен тарықпайтын болады. Құдықтан су тасып бейнет көріп жүрген Жайық елді мекендегі халықтың да тілегі осы. Бірінші проблемамыз су жайында. Алдында да сіздің болған әкім осы 18 жыл первый кварталда болады деп айтып еді бізге. Су құбырының жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Бүгінгі таңда сараптама жүргізіп жатырмыз. Теректіліктер Алғабас елді мекендегі мұнай өңдеу зауытының құрылысы сиыр құйымшақтанып созылғанын айтты. Бүгінгі күні жобалау жұмыстары жүргізілуде. Бәрі сәтімен болса, көктем айларында құрылыс басталады. Жыл бойы атқарылған жұмыстармен алдағы межені облыс әкімі Алтай Көлгінов баяндады. Кәсіпкерлік субъектілері мен ауыл шаруашылығы құрылымдарына мемлекеттен қолдау зор. Сәйкесінше бизнеске бел буған азаматтардың саны жыл санап көбеюде. Ауыл шаруашылық мәселесі елбасының жолдауында биыл тағы ең бір басымдықтардың бірі болып белгіленді. Өткен жылы біз 10 миллиард 100 миллион теңге қаражатты ауыл шаруашылық қолдауға бөлдік. Тек субсидияға. Ол 8% артық 16 жылмен салыстырғанда. Ал несие беру 8,5 миллиард теңге арзандатылған несие бердік ауыл шаруашылық мамандарына. Ол да 6%-ға көп. Сонда осы ауыл шаруашылыққа субсидия алған қарайтын болсақ, үлкен қомақты қолдау көрсетіліп отыр. 2015 жылы 567 миллион берді мемлекет. 2016 жылы 800 миллион теңге берді. 2017 жылы өткен жыл 607 миллион теңге. Көрдіңіз бе, жыл сайын көптеген қаражат бөлініп жатыр. Соны енді дұрыс пайдалану керек. Етектегі елде газ тарту мәселесі әлі де өзекті. 2017 жылы 36 елді мекенге газ тартылды. 12 ауданның 6 ауданында. Қазіргі уақытта осы Теректі ауданына қатысты айтатын болсақ, 2015 жылы 85% болған, 2017 жылы 89%-ға жетті. Сіздерде де бірнеше елді мекендер газбен қамтылмаған. Соған қаз аудан әкімшілігі тиісті жобалық сметалық құжаттаманы дайындауда. Осы құжаттар дайын болғаннан кейін біз жұмысқа кірісетін боламыз. Есепті кездесуде бұдан өзге де мәселелер талқыланды. Өңір басшысы алдағы уақытта алшақын ауылдар кең жолақты интернет желісімен толықтай қамтылатынын айтты. Аудан халқы өткен жылы атқарған жұмыстарды оң бағалады. Мен Покатилов ауылында жас маман ретінде қызмет атқарамын, мұғалім болып. Жас мамандарға көп жағдай жасалған, соның ішінде ауданымызға келген жастарға диплом мен ауылға бағдарламасы бойынша үй баспанамен қамтылса, сонымен қатар жастар тәжірибесі бойынша 66 жас маман жұмыспен қамтылған. Бұның өзі үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. Назерке Тоғжан, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.